Сіздермен бірге мен, Бека. Бүгін біз, короче, так. Достар, стоп қойып жатыр. Жительдер сөйлеп жатыр. Ей, жительдер, тыныш, тыныш. Кішкене бәрін кино көріп кеттіңдер ма? Бір мына жақта не болып отыр? Ауылда ыстық болады дейді. Ей, күн ыстық қой, бір бассейн ұстап беріңдерші. Жедел, короче, не істейміз? Не істесең енді? Болып кетті ғой, бассейн істеп беріңдерші. Бүгін қыс болса да қатты не болып жатыр? Қыс болса да бізде қатты ыстық болып жатыр. Енді бізге бассейн жасау керек. Иә, иә, қосыламын. Иә, иә, мен де қосыламын. Короче, немене бізге жүктеп қойдың, өздерің салыңдар. Енді біздің қолымыз, енді біз жасай алмаймыз ғой, сендер ғой, сендерде креатив болады ғой. Иә, сендер игроксыңдар ғой. А, бопты, онда біз жасаймыз. Біз жасамаймыз, біз кеттік онда. Дима заттарды лақтырсын. Достар, біз бастайық. Достар, енді біз істеуіміз керек енді. Мына жүктеп қойды. Кімдер бұл, е? Біз жасайық. Ей, телевизор көріп алайық та. Болды, сындырып таста, сындырып. Кет, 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 кет. Ана шетке жасай берші, бұл шетке емес. Так, енді бізге так. Өзіміздің үйіміздің қасына емес, басқа қасына. Бопты, жүр. Не сындыратын ма, не істейсің? Ей, кім істеп отыр? Мына зомби не істеп жүр азанмен? Үйдің ішінде ме? Кеттік онда, ей. Бопты, бізде бүгін креатив бар, айтпақшы, достар. Жительдер де бізге ұрысып жатыр, жасайын. Давайте мына жерге салайық, мыналарды сындырып тастайық. Мына жаққа сала берейік. Иә, мына жерді сындырып тастайық. Кішкентай қылып, қоя бер, тұра берсін жоқта. Мен мақұл онда. Кішкентай қылып жасай берсін. Давайте мен заттарды ала берейін. Екі не қылып қояйын ба, или бір ғана ма? Екеу. Олар шыға алмай қалады ғой тағы. Бірлік қыла Екеу берейік. болса әдемі. Алдыңғы дейлиндарда да сондай ыстық болған жоқ па еді сосын? Иә, сол ыстық бізге келіп жатыр ғой. Короче, бір зат берші. Берші қолыңдағы. Көкті ма? Сен қоя бер. Сен су тасып келсей барып. Су тасып дегенде бізде креатив бар ғой. Берсей, маған да бере тұршы, Қазір. жартысын берші. Аты не? Мына қандай екенін таппай жатырмын. Қазір. Қай жерде ол? Мә. Алдым оны. Тек қана бірлік қыла береміз, а то аналар шыға алмай қалып тағы. Тағы азан қылып жүрші. Айтпақшы да, енді бізде азан қыла аламыз, өйткені бізде креатив бар. Досым екеумізде. Сондықтан бір тез-тез жасап тастау керек. Достар, біз енді креатив сатып алдық. Қазір 15 минутта бітіп қалуы мүмкін. 15 емес, сағат 5 минутта бітіп тастаймыз ғой, мынандай негізі. Сен сол ішінде Жоқ, оны емес, креативті айтады. Енді креатив сіздерге видео түсіруде, енді видео түсірейін деп жатқанбыз енді. Басқа нәрсе, қалаға бардық деген. Иә? Жоқ, негізі бүгін қалаға барамыз ба дегенбіз, бірақ барамадық. Сіздерге сондай видео И түсіреміз. сосын қалаға барамыз ба деп отыр едік, осы ауылымызда не болып отыр екен, ыстық күн болады екен. Сондықтан қалды енді жительдер көмек беріп. Қалаға барып сіздерге бір жайлы не видео түсіреміз ба деп отыр. Енді келесі видеоны сондай қылып көретін шығарсыздар. И Қаладан көресіздер. Болмаса ауылда қалуымыз да мүмкін, өйткені. Болды. Қиын болуы да мүмкін, достар. Менде су. Ана жақтан бір дауыстар шығып жатса, кешіріңіздер. Достар. Бізде ондай не жоқ ондай. Болды. Андай вентилятор, вентилятор төбе жауып тұратын жасаймын мен. Жасайсың ба? Иә, жасаймын. Жасап тастап. Өзім жасаймын ғой. Уф, суғын ай. Мен шомыла беремінші. Уф. Еба, мына судың мұздайын ай. Житель, Ой. кет, сүзме. Сүзме. Ей! Ойыннан шығайын деп қалғансың ғой. Менде чё-то Майнкрафт кішкене болсын қуып отыр, достар. Қуып Міне үстіп жүзу керек қой, міне үстіп жүзу. Достар, қуып жатса кешіріңіз. Ей, жүзбейсің ба не? Міне жүз. Ама, әдемі салыпсыңдар ғой, енді төбесін жапсаңдар зор кетеді. Енді төбесін жауып отыр. Ә? Иә, иә. Жататын жерде істеңдер, күнге қыздырып жатайық бізбен. Күнге күйіп өлесіңдер, ей. Енді біз де қалада жүргендей болайық та. Сендер қазір қалада емессіңдер ғой. Қалада емессіңдер. Бола ма? Или ненормальный ма? Болады, қоя берші. Тағы жасап тастайын. Короче, сен жасай бер, мен ана жақтан жительдер болдық деп айта берейін. Болған жоқпыз ғой әлі. Бір шама зат бар. Кола, сок, суларды сундукқа сап қоя берсең, мақұл ма? Су, сулар ма? Әлі ана вентиляторға ұқсайтын бір бәле вентилятор жасаймыз әлі. О, міне бір житель қара, түскісі келіп тұрған. Жат. Бір житель өзі түсіп жүреді ғой. Істегендерді айтпайсыңдар ма, бізді сүйініп отырған едік қой. Енді бәрібір емес пе, житель? Так. Қашан айтсаң да, айтпасаң да, иә? Иә. Енді мен вентилятор жасай берейін мындай айналдырып. Тө, бос не бар ма? Ауа беретін. Сәл мен қазір. Міне осымен береді ғой ауа. Мына иә, по-моему, осы ғой, иә? Қоя тұршы мына. Осы ауа беретін қосып қояйын екі жағына. Иә. Үстіне қосып қой. Енді бізге тағы да сундукқа кәдімгі су, салқын сулар жасай бер. Ал мен болсам енді мынадай төбеде тұратын бір жабысып тұратын аты қандай еді ананың? Не оған? Ана төбеде тұратын ше, ана не болатын еді ғой? Не оған? Короче, мұз ба, сондай әйтеуір. Неде тұрады? Тір мына стоктарды салады. Шахта тұрады. Болды, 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 болды. Таптың ба? Жоқ, оны тапқан жоқпын. Ол керек емес енді. Ішіп алайыншы. Мұздай най. Жей бар, рахат-най. Болды ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Мен шомылып жүре берем. Қазір. Мынау да түскісі келіп тұр. Қанша бәрі шығып кетті ғой әйтеуір. Ей, түр, түс, түс. Чо таптың ба? Ал. Жүз ме? Бір, екі. Мынаны қара. Сендер әлі бітпеген сияқтысыңдар. Бітті уже? Мына қарасай. Ериді мынау. Болды. Ал достар, енді біз жасап біттік. Міне бізде осындай шықты. Енді жаман болса жаман, жақсы болса жақсы. Жительдер шақырып қояйық. Ал енді бір жительмен сөйлесейін мен. Сендерге рахмет. Сендер әдемі жасадыңдар. Осы мына жерде кәдімгідей қыста жүрген сияқты соққан, бұл жарап жатырмын. Қатты ыстық болса да бізге бассейн жасап бергендерге рахмет. Қазір онда Бека видеомызды тоқтата тұрайық, жительдерді шақырып берейік біз. Болды, окей. Міне житель, қанша житель шомылып жатыр. Еба. Қана ауылдың мерінен сұрап көрейікші. Не болды, мэр? Рахмет сендерге осындай бассейн салғандарыңа. Оқасы жоқ, бәрі мақтап жатыр ғой жерде. Бағана ұрысып жатыр еді. Болды енді, нормально шықты. О, мынау да шомылайын деп жүрмін. Бәрі шомылсын. Бәрі жиналып қалды ғой мына жаққа. Иә. Енді достар, бәрі қуанып жүр енді. Шомылайық біз де, ә? Иә. Біз де шомылайық. Бопты онда, сау болыңыздар. Бәрі что-то ауа жұтатын жерге тұрып алыпты ғой, андай ауа. Сіздермен болған мен Нұрбақыт. Және де менің қасымда Нұркас, және де мен Бека. Сау саламат болыңыздар.